Алладан басқа жоқ тәңір Мұхаммед оның елшісі. Соны айтып жәннат баққа кір, иманың жанның емшісі. Болуы қиын хаққа құл, ібіліс болса көршісі. Адамның көбі жат бауыр, заманның сол ғой кем тұсы. Жер бетіндегі көп қабір, пенденің алған еншісі. Құлдың да құлдан несі артық, нәпсісін түгел тиіс артық. Намазын оқып 5 уақыт, иманың кәміл жиз артық. Қиямет күні құлым деп Алланың өзі сүйс артық. Жәннатта ғұмыр кешерсің, көңіліңде сонда күй шалқы.